Odan geldi. Yani yenildiğinde. O gibi savaşında. Asık parasında. Böyle bunlar arama karşı. Dostunda yerde. Su arasında. Енді Мен машина мотор тапқазан. Кішкене осындай капотын ашып қоясың да. Ешқандай қозғамайсың да. Bagaj сырттарын жуып шайып жүре бересің да. Оның артынан машинада қоспайсың да. Сіздерге бір айтатын ақылым бар. Мына жерде су жиналады. Көрсетейін. Енді мен неде жүрмін ғой. Осы Ковылттың группасында жүрмін. Жалпы көбінің станциясында мына жерде су жиналады артында. Мына жерге кішкене су тығасыңдар. Мені машалканы шығарып аласыңдар. Өзі көрініп тұрады. Күндіз күні арасында. Жалғыз бір жеріне жиналады. Ешқандай Ковылттың моторынан қорықпаңдар, жуған жақсы көре береді. Тазалық жақсы көреді. Неге болды? Ең соңғы. Бітті? Мотор таза. Маша өт. Қазір магазиннен алған сияқты мотор. Тап-таза.